Assalamualaikum, kadirli Kazsport telearnasının körermendere, kadirmen ulttuk sporttuñ jankerleri. Teñ kelüden Kazakstan Respublikasının 15-ci çempionatı mineki Alataudıñ bökterinde Almatıda jalauın jelbiretip bastadı. Biyılgı birinçilikke 21 sportçunun katısıp oturganın ayta ketik kadirli ağayın. Jalpı biyıldan bastap bir erekşelik bastaldı. Kökbardan bölük Audarspaq ekeuinen jäne Can Batumen Tengelü'den bölük Kazakstan şimpiyonu ötetin boldı. Mineki Alataudıñ şıñın körüp otursuzdar. Talgar Audana Panfilov kenti Almatı oblısının 3 kilometr saatine jel soğup tur. Bu endi Tengelüşi sporçularga Kudaydıñ kününde karasıp turgan ayta ketuimiz kerek. 18 gradus jılı bugün. Sonmen biz Kazakstan Respublikasının Tengelü'den 15-ci şimpiyonatın bastaymız. Katsuşulardıñ tizimi däl kazır sizlerdiñ nazarlarıñızda kadırlağayın. Sonmen bugün menin janımda däl osı bäsekeni birge tamaşalaytın ulttuk sport türlerinen memlekettik jattıktırушы Nurken Baybir Mirza bizdin kasımızda otur. Hoş geldiniz Nurke. Assalamu aleyküm, hürmetli körermendir. Assalamu aleyküm. Hayırhan, mana osı çempionatımızdın biyılgı erişeliği de sol bıltır kabıldanğan şeşim boyunca ереженин шамалы өзгөчөлүгү, өзгөчөлүгү тек гана бул жерде адам саны, спортчулар ар облустан 2 спортчудан катышып отур. Жана мүмкүнчүлүктөр көп берилет бунда. Ягъни бир спортчу ар кезеңде 2-2 мүмкүнчүлүктөн шабады. Толуктуруп өтөйүк, урматтуу көрөрмен, 2 мүмкүнчүлүк ар кезең деп отурганыбыз, биринчи жалпылама иктеу, ягъни 21 спортчу катышат. Содан кейін екінші іріктеуге сол 21-дің жартысы қалады. Жартысы 50%, яғни 11 спортшы келесі айналымға өтеді. Көрсеткіштеріне байланысты, теңге санына байланысты, екінші айналымға өтеді, ширек финалға. Сол 11 спортшыдан 6 спортшы финалға шығу керек қой жалпы. Иә. 6 спортшыға бірақ финалдық кезеңде бір ғана мүмкіндік беріледі. Иә, осы да айта кетеміз керек. Кім қанша орынға ие болған белгілі болады. Бұл жерде есептеледі, теңге ілуі мен уақыты қатар есептеледі. 150 метр берілген, құрметті көрмен, сол 150 метрді 17 секундтың ішінде шауып өту керек. Солай ғой? Иә, 17 секундтан 17 секундтан асып кетсе ұпай есептелмейді. Аха, жақсы. Түсінікті, алғашқы спортшы кетті. Дархан Жақыбаев, Павлодар облысының тумасы. Міне, секундта алынды. 3 км сағатына жел болып тұр. Мінекей, алғашқы теңгеден өтті, екінші теңгеге дәл алған жоқ. 5-ші теңгеге жетті, бірақ ешқандай еңке алғанын көріп отырған жоқпыз. Бұлай 13 секунд 31 миллисекундта өткеннен ешқандай да пайда жоқ, қайыр жоқ, өйткені бірде бір теңгені ілмейді. Солай ғой? Иә, дұрыс айтасыз. Теңге ілінбесе уақыт ешқандай көрсеткішке жатпайды. Енді мынандай сұрақ, Нұреке. Екі мүмкіндік беріледі дедік. Екі мүмкіндіктегі ең үздік балл алына ма, әлде екі мүмкіндік қоса алына ма? Қоса алынады. Үздік уақытын алады да, сосын ілінген теңгелердің қосындысымен келесі айналымға соның ұпай саны есептеліп, келесі айналымына өтуіне сол мүмкіндік береді. Міне Дархан Жақыбаев, сіздердің назарларыңызда 13 секундта өткенімен ешқандай да теңгені іле алған жоқ. Ешқандай теңге бұл жігітке бағынбады. Енді жерде тұрған төрешілердің де бұл жолда жұмысын азайтып берді десек болатын шығар Дархан Жақыбаев. Мінекей бейне қайталаудан көрейік, аттың басы бұрылып кеткен екен. Сөз басында айтқандай, жалпы әрбір спорт түріне бөлек ат дайындалады. Бұл жерде мына теңге ілуші Павлодар облысының өкілдеріне тағы бір айта кететін аз кем сын бар. Атты дұрыстау керек ең бастысы. Әрине, мына өзі көзге көрініп тұр, мына атпен онша көп дайындық жүргізілмегендігі, бұл спортшының және бұл ат теңгерілудің аты емес екені көрініп тұр, яғни көкпардың аты болуы мүмкін, Аударыспақтың аты болуы мүмкін, но теңгеге дағдыланбаған, ыңғайланбаған деген сөз, үйретілмеген. Жақсы, Заманбек Бураханов келесі спортшы Атырау облысынан келіп отыр. Сонау сұлу Ақжайықтың жағасынан Европа мен Азияны қосқан еліміздегі бірден бір қаладан келіп отыр. Атыраудан келген жігіттің Алматының атырабында қалай өнер көрсететінін байқайық. Мінекей уақыт алынды, төрешінің сары жалауы түсті. Сонымен алғашқы теңгеге жақындап келе жатыр. Өзі оңқай екен, бірінші теңгеге көтере алған жоқ, екіден де өтті. Одан кейін аттың бас қисайып кеткенін көрдік. Екінші жаққа еңке алмайтынын тағы да байқатып қойды. Бұл жігітте 15 секундқа жуық уақытта өтті, бірақ бұл өткеннен де қайыр жоқ. Себебі алғашқы екі қатысушымыз мінекей Дархан Жақыбаев пен Заманбек Бураханов да
теңгелерді іле алған жоқ. Бұл не деген сөз, Нұреке? Жігіттердің дайындығы аз ба, жылғы карантиндік себептерге байланысты ма, әлде жылда осылай ма бұл облыстарда? Жылда болмайды. Бұл жерде мінекей өздеріңіз көріп отырғандай жаңағы ересектер арасындағы 22 жастан жоғары деп отырмыз ғой. Көбінесе негізі біздің чемпионаттарда бұрын соңды жастар мен жасөспірімдер араласып шаба беретін. Енді жастар өте икемді келеді де, сосын шапшаң келеді. Сосын жаттықтырушылар жаңа ұдайы дайындықты жүргізеді. Мына ересектер 22-ден асқаннан кейін мысалы көп спорт мектептерінде ол спортшыларды ұстап тұра алмайды да, мына оқу жаттығу жиындарын өткізген кезде ғана дайындық жүргізеді. Яғни не спортшы, не аттың дайындығы өте аз болып қалатын содан. Кенегез Алмасбек бұл жерде де сан алмайды бұл жігіттің көтергені. Енді теңгені іле алған жоқ бір сөзбен айтқан кезде. Бұл Алмасбек Кенегез дейтін есім таныс шығар көкпір сүйетін қауымға. Бұл Маңғыстау облысының жасөспірімдер, жастар көкпір командаларында өнер көрсеткен, қазір ересектер де шауып жүр бұл жерде. Иә. Бір жағынан көкпарша мынау баяғыда Қазақстан біріншілігіне тең келу жамбату сияқты жарыстарға қатыстыра беретін, кейін барлығы бір өткеннен кейін бұл талап өзгертілді де мүлдем қатыспайтын болып шешілді. Ал қазір енді бөлек өткеннен кейін қайтадан рұқсат беріп отырсыздар ма? Рұқсат беріліп отырған жоқ. Бұл осы ересектер арасында чемпионатқа. Сонымен 4-ші спортшы Шығыс Қазақстан облысынан Салауат Жақыпов мінекей жарыс алаңына шығуға дайын. Бас төреші Абат Аймағанбетов мырзаның мінекей пәрменімен бұл спортшы да жарыс жолына шықты, уақыт алынды. Бірінші, екінші, үшінші деңгейге жай көзінің қиығымен қарап қана аттың үстінен өтіп кетті бұл жігіт өкінішке қарай. Бірақ ешқандай да теңгені іле алмады. Атты бағындырып тізгінді дұрыстаудың өзі бір мұң болып тұр бұл жігіт үшін. Өкінішті ақ әрине, алдағы уақытта ақырын-ақырын түзеліп кететін шығар дейтін үмітіміз басымырақ енді құрметті көрермен. Сонымен төрт спортшы өтті Нұреке. Ешқандай төртеуі де мүмкіндіктерін дұрыс пайдалана алмады. Бесіншісі енді Асылбек Әуезов болайын деп тұр. Осыдан бір 3-4 жыл бұрын көкпар шауып жүрген жігіттің қазір теңгерілу спортына ауысып және ол өздерінде мектебінде осы жаттықтырушы қызмет атқарады. Жастар мен жасөспірімдерде қазіргі таңда теңгерілуге өзі спортшы болып шығып жүр. Көрсеткіштері анау айтқандай қатты жоғары емес, но дегенмен енді осы құрамдағы жаңағы фавориттердің бірі десем болады. Бірақ сол фаворитіңіздің қолы теңгеге ілгенімен әрі қарай көтеріп кете алмай жатыр. Аттың жылдамдығы өте жылдамдығы өтті де, екінші 10 секунд өтті. Иә. Сондықтан өзі үлгермеді. Бірақ атта кінә жоқ сияқты. Түзу шапты. Иә, соңғы жағында ғана қисайып кетті, бірақ енді оның өзі де атта дұрыс отырмағандықтан атпен жасап жатыр. Бұл әр спортшыға 2 мүмкіндік берілетін де себебі осы да. Бірінші өткен кезде яғни аттың өзінің алаңның яғни теңгенің жаңағы мінекей қарап отырсаңыздар 2 теңгеге қол жеткен, бірақ дегенмен екеуін де көтере алмады. Жаңа қолы тиіп кеткен тұр ғой, іліп көтере алмағаннан кейін ол есепке алынбайды. Жақсы. Жандос Қалымтаев қазір Ақмола облысының спортшысы, өзі сол қолмен көтеріп келе жатыр. Алғашқы теңге бар, мінекей бісмілләсі басталды. 4-3 теңгеге қол жеткен, бірақ іле алған жоқ. Әрі қарай атты қамшыға басып кәдімгі сауырдан өтіп кетті. Бір теңгесі саналады, өйткені 13 секундтан сәл ғана аса уақытта өтті. Дегенмен қазіргі осы шауып өткен спортшылардың ішіндегі көрсеткіші жақсы деуге болады. Егер дәл осы алтауы финалист десеңіз, онда Қалымтаев Жандос чемпион дейсіз ғой. Чемпион деп айтуға болады. Енді бұл жерде бұның ерекшелігі енді теңгерілді екінші мүмкіндіктер басталған кезде мінекей көп результат жаңағы көрсеткіштер сол кезде басталады, өйткені іріктеуден өту керек. Бар күш жігерлерін, шапшаңдықтарын мен ойлаймын сол екінші мүмкіндікке дайындап отырады ғой деп. Бірақ бұл жерде енді спортшылар ешқандай
ol ekinci mümkünlükke эсептелмеу керек. Жалпы айткенде биринчи, экинчи мүмкүнчүлүктөгү алган упайлар кошулуп эсептелет. Сондуктан бул энди бул чемпионатыбызга биринчи рет мынау Шымкент каласынын командасы кошулуп отур. Булар биринчи рет чемпионатка аралашып отур быйыл. Төлтөй Бакыт Шымкент каласынан катышып отур. Мынекей Бозатты тизгиндеп теңгени илүүгө чыкты. Өтө адемир жатып келди. Биринчи теңгеге кол жеткен, экинчисин алды. 5-чи теңгени илди. Өтө тамаша. Екі теңге берді. Аттың кәдімгі. Бір сызықтың бойымен оқ бойы шақпаны. Ай, шіркін ай. Атпен дайындығы бар. Дегенмен спортшы үлгермеді. Мысалы, екі теңгелі үлгерді, үш теңгеге. Негіз қол жетті, бірақ. Жетті, үлгермеді. Кішкене қолы қарсып қалды ма екен әйтеуір. Бірінші мүмкіндіктегі көрсеткіші бұл әрине жақсы. Шымкент қаласының құрамасы биыл бірінші рет қатысып отыр дедіңіз. Соның өзінде осындай нәтиже көрсетіп отыр. Енді басқа мынау Павлодар, Атырау, Маңғыстау, Шығыс Қазақстан, Қызылорда облысының жігіттерімен салыстырып айтып отырмыз енді құрметті. Бұл Шымкент мектебінің құрылғаны көп болған жоқ, бірақ дегенмен Шымкент Түркістан облысы, Шымкент қаласындағы спортшылар жалпы бұқаралық спортқа айналды десе де болады, осы ат спорт түрлері. Ол өңірде. Сондықтан екінің бірі теңге де іледі, екінің бірі аударыспаққа да шығады, екінің бірі көкпарды тартады деген сияқты. Және ол Түркістан өңірі жалпы жаппай көкпар дейміз ғой, соған ұлттық спортқа бейім дейсіз ғой, бірсіз бейім осы ат спорт түрлеріне. Жақсы. Енді Аят Намазбай Жамбыл облысының өкілі. Жамбылдықтар мен осы Түркістан облысының ұлттық спортқа қандай бейім екенін жақсы білесіздер. Жамбылдың жампозы қалай өнер көрсететінін байқайық. Теңгелердің баршасы орындарына қойылды. Екі теңгенің орнын бұзып кеткен болатын Бақыт Төлтай. Бұзып кету дейтін ол өте дұрыс нәрсе, өйткені іліп көтеріп кетті, лақтырып кетті дегендей аспанға. Енді тағы бір ескере кететін дүние бар, қадірлі көрермендер. Мына теңгені ілген кезде қол тисе болды емес, кәдімгі жерден көтеріп аспанға лақтырып кету керек. Тіпті қолына жинап алса да болады, алақаны кең болса. Орнынан көтеріліп кету керек. Иә. Кейбір спортшыларымыз бар, жаңағы шеберліктері артқаны сонша, жаңағы әртүрлі қылып лақтырып теңгені аттың бауырынан кейін қарай лақтырады. Бір спортшылар артқа лақтырады, жаңағы шеберліктерін өздерін жаңағы айналдырып лақтыратындар бар, өздері көрсетеді. Әрине ол өте жақсы көрініс. Бұрын мынау кезінде Жұлдызхан Тайырбек, Нұрдәулет Момынов, Ақылбек Манкеев деген сияқты азаматтар теңгеліп жүрген кезде мына теңгені кәдімгі жан жақтан төрешілер тастап тұратын. Сонда бір жағына оң жағыңа түсе ма сол жағыңа түсе ма білмейсің. 5 теңге емес 10 теңге соны сыпырып кететін еді ғой шіркіндер. Бір сызықтың бойында жатқан теңгеге міне Жамбыл облысының жігіттері шауып бастады. 2 теңгені көтеруге мүмкіндігі болған, бірақ теңгені көтерді. Есесіне 9 секундта өтті. Бұл жігітте Аят Намазбай Жамбыл облысы. Әзірге енді осы 8-тіктің ішінде Бақыт Төлтай ғана 2 теңгені жерден көтеріп өз мүмкіндігін пайдаланып отыр. Енді 9-шы кезекке келген ол Қарағанды облысының өкілі Айдархан Абдрахманов екенін айта кетуіміз керек. Айдархан Абдрахманов бұл жігіттің де жалпы теңгелуге келгені кеше мына Ғалымжан Жанов сияқты азаматтар бар мына жерде. Қазір сәлден кейін шығады. Амандық болса, ол жігіттердің енді өнер көрсетіп жүргендегі тәжірибелері өте мол екенін айта кетуіміз керек. Мына бейне қайталауында көріңіздер. Бірінші теңгеге мінекей келіп жетті, бірақ іле алған жоқ. Аттың басы тайып кетті. Әрі қарай сол аттың басымен әлек болды. Атқа ие бола алмаған да, бұл атты дайындалмаған. Енді расымен де өңірлердің бапкерлеріне осы бірінші айналымның өзінде біраз айтылатын сын бар секілді. Нұркен, әрине, енді өзіңіз мемлекеттік жаттықтырушысыз ғой, сіздің тарапыңыздан не айтамыз бұл жерде? Бұл жерде қазір мынау жамбату мен теңгелу бөлек чемпионат, аударыспақ пен көкпар бөлек чемпионаттың маңызы да осы да. Бұл жерде енді әр төрешінің, әр жаттықтырушының, әр спортшының жекелей жұмыстары көрінеді деп отырмыз. Бұл жерде енді теңгелу спортшыларының, жаңағы жаттықтырушыларының жұмысы қалай болады? Бұл келешегі жалпы теңгелу спорты, жамбату спорты деген сияқты бөлек чемпионат келешегі өтеді. Бұл жерде енді әр жаттықтырушының жұмысын жеке-жеке сұраныс болады. Сол кезде қалай жұмыс істегендері, оқу жаттығу жиындарының бөлек өтуі бәрі қадағалануға алынайын деп тұр. Келешегі дұрысталады деп, өйткені бұлар жеке спорт болып танылған,
аккредитациядан өткөн спортчу. Сондуктан әлі де басқа облыстар мынау енді алғашқы бөліні болғаннан кейін көңіл бөлмей жатқандары да бар. Ке аттан құлап жатыр. Аттың басына ие болмақ түгілі өзі сол атты дұрыс шаба алмай қалды. Атпен енді ешқандай дайындық жасалмаған ғой енді. Дайындық жасалмаған, яғни өздері бұрын теңгерумен айналыспаған бұл спорт түрі де жеке дайындықта талап ететін спорт түрі ғой. Сондықтан көп көңіл бөлу керек. Біз осы уақытқа шейін жаңа айтып келатырмыз ғой, жаңағы теңгеріліп жамбатуымыз, аударыспағымыз мысалы көкпардың көлеңкесінде келатыр деген сөздер айтылғаннан кейін осылай екі бөлінді. Қазір көрсеткіштер енді келешегі жақсы болады деген ойдамыз. Бұл келешегі жақсы болады деп қашанғы жүреміз енді? Келесі дегенде мысалы жастар мен жасөспірімдердегі чемпионаттар уже жақсы көрсеткіштер көрсетіліп жатыр. Мысалы ол жастар мен жасөспірімдердегі чемпионаттарда біз уже мына облыстың балдары қазір мына ересектерді енді бірінші рет қазір бөлуге өтіп жатқаннан кейін әрине кемшіліктер болып жатыр. Енді бұл енді сол өңірлердегі жаттықтырушылардың жұмысының нәтижесі деуге болады. Түркістан облысының жігіттерінің өзі көтере алмай жатыр жерде. Бұл бірінші мүмкіндік. Бұлардың енді өздерінің жаңағы басқа да бір техникалық түрлерде болуы мүмкін, сондықтан үміттенеміз. Түсінікті. Тактикалар болуы мүмкін дейсіз ғой. Тактика болуы. Ертуған Мәшәріп енді бұл жігіт Түркістан облысынан келіп отыр. Түркістан облысы деген кезде ұлттық спорттың қатар айтылатынын айттық, екеуі егіз ұғым секілді болып кеткен деп. Бірақ бұл жігіттің де қанша жерге еңкейгенімен, қанша үмітті болғанымен де ешқандай теңгені жерден көтере алмағанын байқадық. Қол жетпейді емес, жетеді. Аттың үстінде жап жақсы отырады. Бірақ атта да кінә жоқ сияқты, тізу шауып тұр. Иә. Енді кейбір өңірлер мына алыс Атырау, Маңғыстау деген секілді атсыз келген шығар бұл чемпионатқа. Мүмкін атсыз келіп жаңа жергілікті жаттықтырушылармен жаңағы атбегілермен келісіп атты жаңағы жалға алып шығудан мүмкін. Ол атты жалға алып шығу деген сөз ол қатыссақ болды деген сөз ғой. Ал жалпы көрсеткішке жұмыс деген дейтіндер ол атпен келіп жатыр. Сол атпен дайындық өткізіп Тұрдау толқын сол қолымен теңгелуге келе жатыр, бірақ аттың басымен әлек әлде болса да міне соңғы теңгеге бар мүмкіндікті салған, бірақ жерден еңкейіп іле алған жоқ. Ешқандай теңге есепке алынбайды бұл жерде. Демек бұл жерде де әзірге сол төлтай бақытпен Аят Намазбайдан Шымкент қаласы мен Жамбыл облысының өкілдерінен асып келе жатқан өкіл жоқ құрметті көрермен. Сонда қазір 13 спортшы кетті, 13-і де әлі алған жоқ. Енді Шығыс Қазақстан облысынан Елдос Асқарұлыға қатынасады жарыста. Сол жігіттің өнерін көрейік, қалай болатынын. Солтүстік Қазақстан облысы қазіргі таңда мысалы осы ұлттық ат спорт түрлерінің жарыстарға қатысуы дамыту жөнінен өте жақсы жолға қойылып келе жатыр. Өйткені ол жақта ұлттық спорт мектебі де бар және осы ұлттық ат спорт түрлерінен кәсіпқой клуб та жұмыс істеп жатыр. Байқайық енді сол қос. Сондықтан Шығыс Қазақстан облысына келетін болсақ, енді үлкен спорт мектебі, облыстық спорт мектебі жабылып қалып, қайтадан енді қазір ашылу үстінде. Дегенмен ол жақта уақытысында мықты спортшылар шыққан. Аударыспақтан Азия чемпиондары шықты, теңгелу, жамбатудан бірінші чемпиондар сол Шығыс Қазақстаннан шыққан болатын. Қазіргі таңда енді дайындықтары қалай болады? Не қазір ешқандай теңгелетін жігіттің шабысына ұқсамайды. Ердің басынан жабысып алған. Аттың басымен әлек, атты дайындықтан өтпеген сияқты. Енді барлық үмітімізді екінші мүмкіндікке артық қойып отырмыз ғой. Артық қойып отырмыз, енді мүмкін солай болады дегенде. Келесі дайындалып тұрсын. Дайындалып тұрсын. Я, келесі дайындалып тұрсын. Асқарұлы Елдос, Шығыс Қазақстан облысы. Сосын кім? Толқын Тұрдаудың өнерін көрдік. Ол да Ерасыл Жолболдының өнерін көрдік қазір. Ол көңілімізден шықпады.
Tek bizdin emes, barşa körermendin bolu kerek. Endi dolkun turdau. Солтүстүк Казакстан облусу. Спортчу дайынбы? Аскаралы Елдос, Шығыс Казакстан облусу. Жибериңиз. Кызыл жейдедеги Елдос Аскаралы экен, Шығыс Казакстан облусунан қатысып отырған спортшы. Аттың шабысында мән жоқ. Негіз желіп отыруға болмайтын шығар, бұл жерде шауып отыру керек шығар. Шауып отыру керек әрине. Е, оны желіп барған күннің өзінде де жерден теңгені іле алған жоқ. Әлі сол көңілімізден шығатын емес бұл теңгелушілердің жарысы. Әрине, ұлттық спорт деген кезде әрбір қазақтың баласы шығып теңгені іліп тек уақытпен санасып бұл жерде менің уақытым осында еді деген секілді сол ғана бір сұрақ тудыратын мәселе болатын шығар дейтін үміт болады ғой енді. Бірақ бұл жерде спортшыларда өте сылбыр қимылдауда. Ақтөбе облысының спортшысы қазір шығу керек, Иманғалиев Тимурхан. Көрейік енді спортшылардың. Иманғалиев Тимурхан бұл былтырғы чемпионатта чемпион болып 19 жылы чемпионатты чемпион болды. 20 жылы өткен жоқ қой енді. Өткен жоқ, 19 жылы чемпионат алып спорт шебері деген атаққа ие болған спортшы. Көрейік Тимурхан Иманғалиевті. Былтырғы Қазақстан Республикасының өткен чемпионы, яғни қазір осы жігіт чемпион. Қаратпен мінекей ызғытып шықты, алғашқы теңгеге келіп жетті. Біреу бар, екіншісі бар, үшеу, төртеу, бесінші теңге. Ай, шіркін ай, чемпион деген осылай болу керек. Спорт шебері Қазақстан Республикасының 5 теңгені алды. Ақтөбе облысынан келген Тимурхан Иманғалиев бірінші мүмкіндігінде 5 теңгені ілді. Өте тамаша, бағанадан бері көргіміз келіп отырған осы трансляциямызды осы Тимурханнан бастасақ та болады екен негіз. Бірақ енді оған дейін спортшылардың да осында әлсіз тұстарын көрсетуге міндеттіміз. Қараңыздаршы, ердің басына жатып алып құтыр. Қалған екі аттың алты аяғы бар сияқты күйге шығып кеттік. Мына бір бейне қайталанып тағы бір қараңыздар. Кәдімгідей тізесін жерге қойып алған. Мен аттың шабысы бір линияда шауып келесе өзі бір қалыпты. Бес теңген бірдей іліп кетті. Бәрін сыпырып кетті, сыпырып. Өте тамаша, керемет. Мадияр Жүсіпхан шығады енді. Шымкент қаласының өкілі. Теңгелердің түзулігін қарап, көзінің қиығымен атып қазір дайын тұрған сыңайлы. Көрейік бұл жігіттің де өнерін. Тимурхан Иманғалиев негізі ұлттық спортта еңбегі сіңген спортшылардың бірі һәм бірегейі. Көкпарда да жүрді бұл жігіт. Қазір мінекей теңгелуге шығып жүр. Оның үстіне Ақтөбе облысындағы ұлттық спорт мектебінің жаттықтырушы қызметін атқарады сол жерде. Тамаша, әдемі нәтиже көрсетті. Жаттықтырушы болғаннан кейін де осылай өзінің мүмкіндігін көрсете алатын да жаттықтырушы болып қойды. Өйткені жаттықтырушылардың енді уақытында өзіміз де жаттықтырушы болдық қой. Мынау шәкірт дегендер сол жаттықтырушыға қарап тәлім тәрбие алады ғой. Иә. Сондықтан ол екі есе жаңағы жауапкершілікпен орындайды жаттығуларды. Шымкенттің өкілі шыққан. Төртінші теңгені жоқ, іле алмады. Ешқайсысында іле алған жоқ. Алмады. 10 секундта өткеннен ешқандай қайыр болмады бұл жігіттің. Мадияр Жүсіпхан. Әзірге 5 теңгені ілген Тимурхан Иманғалиев қана. Расымен де бір қызық енді басталатын секілді көрініп тұр. Өйткені Тимурхан Иманғалиевтің
Апа демі шыққанын көрдік, бірақ артынан 16-ншы шыққан Мадияр Жүсіпханның ешқандай да теңгені ілуге мүмкіндігі болмады қадірлі көрермен. Бейне қайталаудан да байқасаңыздар болады. 4-3 теңгеге атайын алып қайта келген, бірақ ол жерде де сол баяғы сценарий қайталанды. Сонымен келесі спортшыға да кезек келіп жетті. Олжас Қожахмет 17-ші нөмірмен жарыс жолына шығуға дайын. Қожахмет Олжас, жіберіңіз, дайын ба? Алматы облысы. Не сары жалау түсті. Атқа шабыс қосу керек, әйтпесе 17 секунд өте алмайды мына түрімен. Теңгенің үстінен қарап өтіп бара жатыр. 4-ші, 5-ші теңгеге қол жетіп жатыр енді. Бекер обал не керек, бірақ іле алмай жатыр, іле алмай. Мына атта тізгінді босатып, үстіндегі шабандоз еңкейгеннен кейін шабысына шабыс қосты. Әуелгіде емес, бірақ одан да ешқандай өзгеріс бола қойған жоқ құрметті көрермен. Осылайша жарыстың басталғандағы алғашқы кейпіне қайта түсіп келе жатырмыз. Алматы облысының өкілі өз жерінде өзі дайындалып жүрген ипподром болуға тиіс енді бұл жер. Сол жерде де ешқандай теңгені іле алмады. Енді Ақмола облысынан Азамат Қадыров шығады. Жалпы 18 спортшыға жеттік. Одан кейін 3 жалпы бас аяғы 4 спортшы қалды қазір. Сол 4-еуі өткеннен кейін екінші айналым басталатын тағы да бір айта кетуіміз керек. Азамат Қадыров мінекей жарыс жолына шықты. Алғашқы деңгейге жетті, бірақ іле алған жоқ. Екінші, үшіншіден де 4-ке мүлдем қарамады. 5-ші деңгейін ілді. Және 12 секундқа жуық уақытта өтті. Бір теңге бар бұл жігіттің еншісінде. Азамат Қадыровта бір теңге бар. Сонда Аят Намазбайда бір теңге бар. 7-ші өткен Бақыт Төлтайда 2 теңге бар. Және Тимурхан Иманғалиев бүкіл теңгені іліп кетті. Яғни бұл жігіттің ұпайы түгел әзірге. Келесі Айдар Исмаил Болат. Қызылорда облысынан келетін қатысып отырған жігіт. Кейбір өңірлердің екі бірдей спортшыдан қатыстырып жатқанын көріп отырмыз. Кейбір өңірлер жалғыз спортшыны қатыстырып отыр. Азамат Қадыров уақытында аударыспақ спорттан спорт шебері. Уақытында күрескен болатын, бірақ соңғы кезде жаттықтырушылық қызметін атқарып, қазір теңгерлеу спортының ересектер арасында қатысуда. Дегенмен ол да жаттықтырушылар көп екен бұл жерде, иә? Жаттықтырушылар Тимурхан Иманғалиев бар, Қызылорданың екеуі де сонда жаттықтырушы ғой. Біреуі жаттықтырушы, мына екіншісі спортшы. Бұл жаттықтырушылар жаттықтырушы спортшы болып кіреді ғой, өйткені жастар мен жасөспірімдер арасындағы спорт мектебі болғасын енді солай болады, өйткені жастар мен жасөспірімдер арасында дайындайтын жаттықтырушылар ересектерге әрине өздері қатысуына рұқсат. Бүкіл теңгеге қол тиіп жатыр, бірақ 5-ші теңгені ғана ілді. Қалғандарына мүмкіндігі болмады бұл жігіттің. Бұл жігітте де бір теңге бар. Сонымен теңге бұның уақытысы да өте жоғары көрсеткіштер, 9 секундта өтті. Сонда қараңызшы, осы қазір екінші айналымға барлығы үміт тартып отырмыз ғой көбінесе. Егер бір ақ айналым болатын болса, келесі айналымға теңгелгендердің саны 1, 2, 3, 4, 5 ақ спортшы болып тұр әзірге. Енді екі спортшы бар, Батыс Қазақстаннан және Түркістан облысынан. Түркістан облысынан қатысатын енді Жанов Ғалымжан деген азамат, ол екі дүркін Азия чемпионы, жастар арасында Азияның чемпионы болды. Өте тәжірибелі спортшы. Иә, Қазақстан чемпионаттарын жасөспірімдер жастар арасында барлық турнирлермен қосқанда бір 15 рет ұтпады бұл жігіт. Чемпионаты болсын, турнирі болсын дегендей. Сондықтан Ғалымжан Жанов жаңағы Тимурдың уақытынан кішкене баса озып шығу керек. Мынау Ақмола облысынан алған аты болуға тиісті. Ғани Ахметбаев ағамыз осы Ғалымжан Жановқа зор үміт артып, бұл жігіттің жаңағы сұрауын орындап, қалағанын жасап, осы жарысқа дайындап тұр. Содан кейін Ғалымжан Жановтың мына қараңызшы, атты тегіс қаратып ұстап тұрады теңгеге қаратпай. Үнемі осылай байқайтынбыз. Одан кейін барып аттың басын бұрады да, сосын шаба жөнеледі. Ал кетті қасқа күреңмен Мәренің
Basından bastap enkeyip çıktı. 2 denge, 3 denge, 4, 5, 3 denge. Және 1 мен 3-ті төрешілер санаған жоқ. Яғни 3 денге ілді деп есептейді қалымдар. 8 секундта өтті. 8 секундта өтті, 3 денге ілді. 3 денге ілді. Қалымжан жаны. Негізі 1 мен 3-тің де қол тиіп өтті. Қол тиді, бірақ көтере алған жоқ, ә? Көтерілмеді, сырылып кетті. Енді төрешілер есепке алмады. Финалдық кезеңде барлық нәтижелері оған дейінгі жойылып кете ме? Жойылып кетеді. Ол финалдық өзінің көрсеткі өткен әр кезеңнің өткен келесі кезеңге өткеннен кейін ол бірінші кезеңдікі сол күні сол көрсеткішінің арқасында ол келесіге өтіп отыр ғой. Иә. Оның ширек финалда сол өзінің көрсеткішінің арқылы ақтық сынға өтеді. Яғни сол көрсеткіштер өз кезеңінің көрсеткішімен қалады. Финалда жағы 4 теңге деп жатыр бас төреші. Демек Қалымжан Жановқа 1 теңге, иә, есепте 4 теңге есепке алған екен. Бейне қайталаудан да байқадыңыздар. Төрехан Бақытжанов соңғы түйенің жүгі ауыр дейді атам қазақ. Төрехан Бақытжан бас Қазақстан облысы, бұл яғни бұрын теңгеге қатысып жүрген спортшы емес. Дегенмен бас Қазақстан облысының мектебі ұлттық спортта осы теңгеге қалыптасқан, теңгеден жақсы көрсеткішке көрсетіп жүрген спортшылар шығуда қазір жастар мен жасөспірімдер арасында. Екінші орын жүлдегерлер бар, үшінші орын жүлдегерлер бар. Бір рет жастар арасындағы чемпионаттың чемпионында шыққан өңір. Байқайық енді қалай көрейік. Батыс Қазақстан облысында біраз жігіттер қазір жеке дара кәдімгі жеке мектептер ашып осы ұлттық спортқа қатты көңіл бөліп жатыр. Балаларды дайындау тәрбиесі жөнінен. Байқайық. Бірінші теңге нілді, екінші нілді, үшке жете алмады, бесінші теңгеге де жете алған жоқ. Төртті тіпті өткізіп жүр. Сонымен бұл жігіттің еншісінде 2 теңге бар. 2 теңге бар. 10 секундтай уақытта өтіп шықты. Осылайша бірінші айналымның алғашқы мүмкіндігі мәресіне жетіп отыр құрметті көрермен. Төрехан Бақытжановтың 2 теңгесін біздің режиссерларымыз көрсетуде. Қараңыз. Тамаша екеуін іліп бастаған, одан кейін үшіншісіне қол жетпей қалды да аттың басы қисайып кетті. Ат бұрылып кетті мінекей аттың. Қараңыз. Ой-ой-ой. Тура теңгенің үстінен жауып өткен ғой. Тура жанынан жауып өткен кезде бәлкім басқаша нәтиже болар ма еді. Енді бірінші айналымның екінші мүмкіндігі ғой бұл әлі, иә? Бізде екінші айналымға өткен жоқпыз ғой. Жоқ, өткен жоқпыз. Бірінші айналымның екінші мүмкіндігі болады. Қазір осы спортшылардың барлығы қайтадан шауып өтеді. Сол екі кезеңнің қорытындысы бойынша, екі айналымның қорытындысы бойынша келесі кезеңге өтеді. Яғни 21 спортшыдан 11 спортшы өту керек. Иә. Әзірге сол 21 спортшыдан 7 спортшы ғана теңген жерден көтерді. Егер дәл осылай жалғанатын болса, онда келесі айналымға уақытпен санасып өтеді. Құрметті көрермен, ережеге сәйкес 11 спортшы. Бірақ енді былай қараған кезде кішкене теңге ілмеген спортшының келесі айналымға өтуі де бір өрескелдіне секілді көрінуі мүмкін. Алайда енді ережеге сәйкес сол 50% өткеннен кейін келесі айналымға уақытпен санасады. Солай ғой, жылдам өткен теңгені көтермесе де. Бұл жерде енді спортшының барлық мүмкіншілігін қарауымыз керек. Негізі кішкене бір өзгеріс енгізуге де болатын секілді жалпы ережеге. Кез келген спорт түрінің кемелденуі үшін ережеге өзгеріс енгізілуі тиіс қой. Сондықтан теңге ілмеген спортшыларды мүлдем теңгелмеген екі мүмкіндігінде де келесі айналымға өткізудің қажеті қанша дейтін сұрақ туындайды ғой. Ол да мүмкін, бірақ дегенмен аттың мүмкіншілігін пайдаланып отыр, енді өзінің мүмкіншілігін пайдаланса деген бір мақсат болу керек. Жалпы жыл сайын өзгерістер мен қосымшалар еніп отырады спортшылардың деңгейіне. Мына жерде байқап отырсаңыздар, 8 секундта, 9 секундта өтіп отыр спортшылар. Біздің осы 3 жыл, 4 жылғы бұрынғы көрсеткіштерге қарасақ, мысалы 10 секунд, 11 секундтан асқан ешкім болмаған тұғын. Теңгеріліп. Қазір енді аттың жылдамдығын дұрыс пайдаланады. Аттың жылдамдығын қазір дұрыс пайдаланып отыр. Теңге ілгендерді айтып отырмын.
Элмегендер энди сулдап шабып өтүп мүмкүн. Тең келгендердин өзүнүн казы көрсөткүчтөрү өтө жогору болуп жатат. 9 секундта, 8 секундта өтө жаңы ижан 4 теңге менен мисалы. Бул үлкен көрсөткүч. Сондуктан жыл сайын спортчулардын шеберликтери артып келе жатып, сол деңгээй көтөрүлгөн сайын арине кошумчалар менен өзгөртүүлөр эндизилип отурат. Жакшы. Дархан Жакыбаев мынакей алғашқы мүмкіндігінде де, екінші мүмкіндігінде де мүлт жіберіп алды. Екеуінде 0 ұпай, тек уақыт санын есептеуге ғана үміттеніп тұрады енді. Оның үстіне бір алғашқы сол бірінші екінші деңгейге қолын созғаны болмаса, оның өзінде де бір метрдей ортада аралық болды. Одан кейін тек қана шауып өту бұл жігітке мақсат болған секілді көрінеді. Екінші нөмірде Атырау облысынан Заманбек Бураханов, бұл жігіттің де бірінші айналымда ешқандай теңге келмегенін жақсы біліп отырсыздар, қадірлі көрермендер. Қазір енді екінші айналымда көрейік Заманбек Бураханов. Келесі спортшы Бураханов Заманбек, Атырау облысы. Дайынға жіберіңіз. Иә. Сонымен Заманбек Бураханов Атырау облысының өкілі. Ай, мүмкіндік болды ғой. Жоқ, аттың тұяғы басып кетті 5-ші теңгені тіпті. Тағы да сол 11 секунд бұл жігіттің еншісінде, бірақ екінші мүмкіндігінде мүлт жіберді. Екінші мүмкіндік сол теңге ілуге арналған мүмкіндік деп жаңа сөз басында да студиямыздың қонағы Нұркенбай біреу айтып еді. Алайда бұл жігіттер ол екінші мүмкіндіктерінде мүлт жіберіп жатыр ғой. Мүлт жіберуде бұлар енді келесі айналымға өтеді дегенге сену қиын да, сену қиын. Иә, көрейік. Алмасбек Кенегес Маңғыстау облысының өкілі. Қазір үшінші спортшы ретінде жарыс алаңына шығады. Аттың мойнынан шапалақпен бір тартып әрі қарай өтіп кетті. Бірақ теңгені іле алған жоқ. Маңғыстаудың спортшысын көрейік енді. Қандай нәтиже көрсетеді? Кенегес Алмасбек, Маңғыстау облысы. Дайын болса жіберіңіз. Жаңа Маңғыстаудың бір баласы аттан құлап кетіпті. Жарыс жолының ортасына келген кезде. Тізгінді жіберу керек. Мінекей атты әдемі шауып бара жатыр. Жоқ. 5 теңгенің қасынан айналып өтіп кетті. Ешқайсысын іле алған жоқ. Төрешілер көрсетпеді, бұл жерде мүмкіндігі болды дегенмен осы айналымдағы бүкіл өздерінің мүмкіншіліктерін көрсетті. Жетістіктер енді осылай болды. Бұдан артық қиындау, бұдан артық қия болмайды дейсіз ғой. Сонымен үш спортшы қалды, бір бірімен тек уақыт бойынша ғана жарысып тұратын. Бейне қайталаудан тағы бір рет көріңіздер. Мына 4-ші деңгейге жеткен кезде тиген екен қолы, бірақ тек жанындағы топырақты ғана көтеріп кетті. Теңгені сәл ғана қозғалтқаны болмаса, әрі қарай нәтиже шығара алған жоқ. Салауат Жақыпов Шығыс Қазақстан облысының өкілі. Ал енді көрейік бұл Салауаттың қаншалықты салауатты өмір салтын ұстанатынын. Келесі спортшы Жақып Салауат, Шығыс Қазақстан облысы. Дайын болса жіберіңіз. Төрешінің сары жалауы түсті мінекей. Жарыс жолына шықты деген сөз. Уақыт алынды. Бірінші мүмкіндігін мүлт жіберген бұл жігіт. Екінші мүмкіндігінде де сол аттың басымен арпалысып әлде келе жатыр. Жоқ, жоқ, жоқ. 0 ұпай. Бұл жігітте де ұпай жоқ. 4-ші спортшы қатарынан екі мүмкіндігінде ешқандай пайдалана алған жоқ. Сол бағана теңгеге қол жетіп келген 7 баланың ішінен солар қайтадан бұл жетеуі финалға шығатын секілді ғой өзі. Солай көрініп тұр енді. Әрине, бұлардың мүмкіндігі зор. Енді көріп тұрғандарыңыздай, мынау өзі ережесі бойынша теңгелудің барлық арақашықтықтары да дұрыс сақталған деп отырмыз. Мынау жаңағы старттан басталып дейді ғой. Бірінші теңгеге дейінгі арақашықтық 75 метр, яғни 75 метрде аттың жаңағы шабысын реттеп алуға өте мүмкіндік бар.
Son men tağı bir sporçu jarış yolundan öttü, bırak bul jügitte de teñge jok, Hasılbek Awezov. Bul jügit negize jatık turuşu. Bırak öz ala almagandan keyin şakirtlerine kalay al deyip aytatında akılım jetpey otur şın kerek. Bul okuluktarının barşasının orın tolatın şıkar endi aldagı uakıtta. Solay ümüттөнөйүк. Соган сени мен карайык. Аттын басы бул жерде тайык кеткен экен. Дурс ийгере алмаган. Демек бирок мүмкүндүгү болгон серкен жерден көтөргө солай го. Мүмкүндүгү мүмкүндүктөр болду. Мүмкүндүктөрүн өндү өздөр пайдалана алмады. Ягъни дайындык өтө аз деген сөз дайындык. Жок деп айтууга да болот чыгар, аз эмес. Жок деп айтууга да болот. Энди аз деп айтатынбыз өткөн аттын үстүндө отур го. Тахымдан кысып шабып отур. Кез келген казактын баласы атка отурат. Деген мен эңкейип колун созуп, бирок тийди, бирок көтөрүп өлгөрмөдү. Ия. Жандос Калмытаев Акмола облусунун өкүлү. Калмытаев Жандос Акмола облусу дайын ба? Жибериңиз. Акмолоктордун көкпөрдө да Şambatu'da da kezgilen spor türünde o sarı jidesi men tanımal. Sol kol men enkeyüge tırısıp jatır. Bırak mineki 4-3 dengeni jäne 5-3 dengeni ilde. Uaktın görümüz. Uaktı 14 sekundtay. Jaksa. Birinci mümkündükte bul Jandosta eşkanday denge ile almagan. Ekinci mümkündükte 2 dengeni ilde. Jalpı erejege saykes. Осы birinci айналымда құрметті көрермен мүмкіндік екі мүмкіндік берілді дедік. Сол екі мүмкіндіктегі алған теңгелердің саны қосып есептеледі. Қосып есептеледі. Және соның ішіндегі уақыты да қосылып есептеледі. Үздік уақытпен шығады. Иә, үздік уақытпен шығады, түсінікті. Енді Бақыт Төлтай шығады қазір Шымкент қаласына. Мінекей бейне қайталаудан көріп отырсыздар. Бұл Жандос Қалымтаевтың алғашқы мүмкіндігінде ешқандай теңгені іле алмай, екінші мүмкіндікте 4 пен 5-ті кәдімгі теңгелердің арасын атпен аралап жүріп іліп кеткенін көрдік. 14 секундта өтті. Енді жоғарыдағы 5 спортшымен салыстырғанда тәуба бұл жігіттікі кәдімгідей. Төлтай Бақыттың бірінші мүмкіндігінде алған 2 теңгесі бар. Соны ескеруіміз керек. Шымкент қаласынан келген спортшының қазір 5-ке іліп кететін болса, онда автоматты түрде әзірге бірінші орынға шығады. Әзірге, құрметті көрермен. Бақыт Төлтай, сіздердің назарларыңызда Шымкент қаласының спортшысы. Мінекей жарыс жолына шықты. Бозаттың шабысы әдемі тура бір сызықтың бойымен шығады. Бірінші теңгені іле алған жоқ. Бесінші теңгені ғана ілді. Сонымен екінші мүмкіндігінде бір теңге ілді. Осылайша бұның жалпы есептегендегі теңгесінің саны 3. Уақыты да өте жылдам. Жаман емес. Әзірге келесі айналымға шығуға бұл жігіттің енді толықтай мүмкіндігі бар. Екінші айналымға шығады ол. Айтпаса да түсінікті. Себебі бұған дейінгі 5 спортшы кәдімгі 0 деген ұпаймен жарысты аяқтауға дайын тұр. Жамбыл облысынан шығатын Аят Намазбай бұл жігітте алғашқы мүмкіндігінде бір теңге ілген, енді екінші мүмкіндік беріліп тұр. Көк аттың басын бұрды да мінекей теңге жатқан жарыс жолына ағытып келе жатыр. Бірінші теңге бар, екеу бар. Атты айтып кетті әрі қарай. Ат қисайып кетті, ат қисайды. 2 теңге келді, сонда 3 теңгесі бар бұл жігіттің. Бас аяғы бірінші айналымда. Енді басқалармен салыстырған кезде өте жақсы нәтиже. Аят Намазбайда. Айдархан Абдрахманов шығады. Қарағанды облысы. Қарағанды облысының өкілі. 9-ыншы шығатын спортшы сол. Не бірінші, екінші теңгені әдемілген. Негізі ат түзіп жапқанда шіркін, ай, бәріне қылып кететіндей ақ. Бала екен. Екінші айналымда енді ат дұрыс шапса дұрыс болушы еді. Барынша пайдалануға тиісті.
мүмкүндүгүн себеби бул кайта айналып келмейтин мүмкүндүгү экинчиси урматтуу көрмөн жарыш жолуна чыкты тизгин тартпау керек кой дал олай жибере берүү керек агытып кадимги аттын басын жок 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 ой сескенип калган экен бул жигитте биринчисинде энди кулак балт деп айттык кой энди ат экөө катар өттү бул да жаман эмес бул жигит үчүн бирок эч кандай теңге эле алмады урматтуу көрмөн мынау айдархан абдрахманов деген жигит биринчи мүмкүндүктө 0 упай алган экинчисинде да бул жигитке 0 берилет өйткени бул жигит жарыш жолунан өз эрки менен бас тартып жарышка чыкпаймын деп отур өзүнүн мүмкүндүгүн билди го дейм келеси жылы дурустап дайындалып келетин чыгар алде де болсо намысы бар экен энди эртуган машаров чыгат түркістан облусунан түркістан облусунан жалпы тең келмейтин спортчунун чыгуу бизге бир таң калаарлык жагдай болуп тур биринчи айналымда антисенсация десек да болатын чыгар буну энди көрөйүк экинчи мүмкүндүктү осу туура болсо эртуган машаров чыккан кезде сиз өзүңүз да айтып эдиңиз бир тактикасы чыгар бул жигиттин алгачкы айналымда эч кандай тең келмеген деп азыр көрөйүк энди биринчи мүмкүндүгүндө может жана мүмкүн атынын шабысын жана тууралап алган чыгар коюп алган чыгар өзүнүн жанагы мүмкүндүгүнө дайындалган чыгар яны иштей өзүн дайындап атты да дайындап энди осу экинчи мүмкүндүктө бир жакшы көрсөткүч көрсөтүп кететин чыгар деген үмүттө болгон чыгар деген биздики да үмүт иә үмүтсүз шайтан дейтин казакпыз го сондуктан дайындалып турушунда мин жок меники бир мән бар дейсиз го мән бар көңүл күй көтөрүңкү сыяктуу спортчунун болду болду байкайк азыр эми жарыш жолуна чыгууга бул жигит дайын эртуган мынакей жарыш жолуна чыкты аты ыткып шаба жөнөлдү тизгинди азыр мареге жакындаганда жибере салат мынакей жок биринчи теңге жок эки үч төрттөн өттү бешинчи теңгеге кол жетпей калды сүйттү дегенай дегенмен биринчи мүмкүндүктөгү сол тактикасы сол эл тактика болуп тур экен тактикадан чыга алмай калды сол образдан чыга алмай калды өкүнүчтүү ак ерасыл жолболдун өнөрүн көрөбүз энди павлодарлык булдун да биринчи мүмкүндүгүндө 0 упай алганын жакшы билесиздер ерасыл павлодар облусу жаңадан келип жүргөн жигит болсо керек бул айтпесе түркістан облусунун жаңадан катышып атыр түркістан облусу мынакей мына жерде жаңа павлодар облусу келеси чыгатын маңгыстау облусу дегендердин баардыгы жаңадан катышып аткан спортчулар көп спортчулар жаңадан катышып атыр павлодардан эрасыл жолболду эрасыл жолболдунун жолу болом экен ошол жолу көрөйүк сол жагына карай кыйсайып жатып келе жатыр теңге жок азырге бул жигиттин энчисинде ат шауып өтүп кетти ар теңгенин ара качыктыгы 10 метрден и анау төрөшү сары жалау түшүрөтүн жерден биринчи теңгеге дейинки ара качыктык 75 метр бешинчи теңге менен соңку мареге дейинки аралык 35 метр анда бас аягы 150 метр экенин айта кетүүбүз керек урматтуу көрөрмен 17 секундда өтөт дайын турсун сондой ак жаш эрекшеликтерине карай айта кетейик осундай үзүлүштөрдү пайдаланып жашөспүрүмдөр 14 менен 17 жаш аралыгындагы спортчулар катышат жаштар 18 менен 21 эрсектер 22 жаштан жогору карай болотун айта кетүүбүз керек мине азыр долкун турдаудун тең келетин мүмкүндүгү болду ау бирок аны пайдала алмады урматтуу көрөрмен сол биринчи мүмкүндүгүндө өздөрүнүн мүмкүндүктөрүн алган төлтай бакыт намазбай аят гана теңгени жерден көтөрдү сондой ак солордун ичинен кадимги ок бой оза чыккан жандос калымтаев гана акмола облусунан сол жигит көтөргөн энди элдос аскарулу чыгат чыгыш казакстан облусунан бул жигиттин да биринчи айналымдагы алган теңгесинин саны жок эди эч кандай да теңгени эле алмаган энди экинчи мүмкүндүгүндө бак сынайын деп тур көрөбүз
Шығыс Қазақстанның спорт мектебі ол жалпы ұлттық спорт мектебі кезінде дүркілдеп тұрды. Қазақстан чемпиондары болды көкпардан, теңгелуден де, аударыспақтан да, жамбатудан да бұл өңірдің жігіттеріне шақ келетіндер өте аз болатын. Қазір бірақ өте әлсіз. Жоқ. Аударыспақ спортынан Азия чемпионы шыққан, жамбатудан ең бірінші чемпионатында бас жүлдені сол Шығыс Қазақстан облысына спортшысы алған болатын. Мінекей теңгелуден көріп тұрғанда ешқандай нәтиже көрсете алмады. Бұл мектеп спорт мектебі уақытында жабылып қалып, сол жақтағы атшер қауым арқасында қазір қайтадан әйтеуір жан бітіп ашылып жатыр. Дегенмен жаттықтырушылардың біразы жаңағыдай өз қызметтерінен біраз босап қалып, басқа салада жүріп, қазір енді біртіндеп жиналып жатыр. Дегенмен іргетасы қаланған өңір ғой жалпы ұлттық спортта. Әлде де жақсы көрсеткіштер көрсетеді деген үміттеміз. Иә. Өскемен мен Семейді қосып Шығыс Қазақстан облысы болған тұста бұл өңірдің негізі өкілдері өте тамаша өнер көрсетіп бастап еді. Өскеменнің өз басында Қазақстан чемпионаты өтіп, кәдімгі сол біріншілікті қабылдайтындай деңгейге жеткен болатын. Ақтөбе облысының шабандоз дайын тұр. Иманғалиев, Темірхан. Оған дейін мінекей 4-5-ші теңгені ілді. 4 теңгелік бас аяғы. Өте тамаша. 3-ші теңгеге ғана қол жеткенмен дұрыс іле алмады. Қалғанның баршасын іліп кетті. Бұл Темірхан Иманғалиев. Ақтөбе облысы. Былтырғы Қазақстан Республикасының чемпионы. Спорт шебері. Осы теңгелік. Спорт шебері. Иә. Абат Айымбетовтың бүгінгі бәсекенің бас төрешісі. Төл шәкірттерінің бірі. Бақтияр Төлеуіп деген азамат бар, осы мектептің директоры. Сол мектепке шынымен де еңбегі сіңіп жүрген азаматтар. Мінекей жаттықтырушы ретінде де, спортшы ретінде де өздерінің бақтарын сынап және тамаша нәтиже көрсетіп жатқан байқап отырсыңдар. Бірінші мүмкіндігінде 5 теңгені бір ақ іліп кеткен, екіншісінде 4-2 ілді. Енді Мадияр Жүсіпханның өнерін көреміз. Шымкент қаласы. Иә, Шымкент қаласының өкілі. Неке тізгінде? Шынтақ қалып өз әдемен кейіп келе жатыр. Біреу. Бір теңге. Біріншісінде ешқандай теңге ілмеген. Екіншісінде бір теңге. Бір теңгелсеңдер болды, келесі айналымға өтіп тұрсыңдар. Мүлдем теңге алмаған жігіттердің санын санап береміз қазір. Қожахмет Олжас, Алматы облысы. Дайындалып тұрсын. Олжас Қожахмет. Олжас Қожахмет бұл жігітте Алматы облысының өкілі, ешқандай теңгені іле алмаған тұғын бірінші мүмкіндігінде. Қазір енді екінші мүмкіндігіне шығады. Алматы облысы соңғы жылдары қазір облыстық спорт мектебі бұл жақта ашылып жатыр. Үш спорт мектебі қазір ашылған. Тамаша. Оның ішінде осы жаңа осы атшабардың жаңағы қарамағын алған осы спорт мектебі қазір облыстық ұлттық спорт орталығы болған қайта құрылды. Яғни бұл орталықта жасөспірімдерден бастап жастар, ересектер де қамтылған. Сондықтан үлкен жетістіктерге жетуге мүмкіншілігі өте зор. Байқайық. Олжас Қожахмет көк атпен көлденең шығып теңгені ілуге дайын секілді. Әлде біз артық айтып қойдық па? Жоқ. 5-ші теңге қол жетті бірақ. Мүмкіншілігі болды, бірақ дегенмен атпен жұмыс істеу жағы өте төменгі дәрежеде. Яғни спортшымен аттың үйлестігі жоқ. Енді дайындықтың аз болғаны көрініп тұр.
дегенмен теңгелүү спортун алатын болсок, бул чамалы кенжеленген спорт түрү болуп тур. Нагыз спорт, бул спорт түрүнүн мамандары, нагыз таза жаттыктыруучулары жоктун касы десе де болот Казакстанда. Бирок дегенмен өздөр дагдыланып, энди канында бар спорт кой биздин, энди казактын улуттук спорту, сондуктан ийкем келгендер жаттыктыруучу болуп жатır. Жалпы айтканда биздин ошо улуттук ат спорт түрлөрүнүн жаттыктыруучуларына карасак, энди бизде жогорку окуу орундарында да факультеттер камтылмаган, сондуктан бунун методикасын бизде спорт мамандары өздөрү сарапка салып жумуш иштеп жатır. Ия. Азамат Кадыров негизи 4 теңгени бирдей жерден көтөрүп кетти, бирок убакты 15 секунд болду. Төрт теңгени бирден илди. Азамат Кадыров буга дейин негизи бул жигит бир теңге элген биринчи мүмкүндүгүндө, азыр экинчи мүмкүндүгүндө 4 теңгени элеп отур, бирок энди шабысы өтө жай. 15 секунд өттү, 17 секунд уруксат берилген, сону мейлинче пайдаланды го энди бул жигит, кадим жаяу жүрүп алгандай болду. Ягъни бул көрсөткүчтө өтө түштү, мына экинчи мүмкүндүк болгондон кийин артка карай лактырып кетип жатыр, өтө адема артка карай лактырып алдына түшүрүп деген секилди. Өтө керемет. Сонун бизде теңгелгендердин саны биринчи мүмкүндүккө караганда эдебир өсүп калды. Жандос Калымтайып көтөрдү, Бакыт Төлтай, Аят Намазбай көтөрдү, одан кийин Тимурхан Иманғалиев бар, Мадияр Жусупкан бир теңге көтөрүп кошулду бул тизимге, жана Азамат Кадыров мынакей алгачкы мүмкүндүгүндө да экинчи мүмкүндүктө да көтөрүп отур. Шабандозу бир теңге көтөргөн экен, Айдар биринчи мүмкүндүктө бир теңге көтөргөн, экинчи мүмкүндүктө 2 теңге көтөрсөм экен деп үмүт менен чыгып келе жаткан секилди, бирок ал да жок. Ол да жок. Бирок келеси айналымга жолдом ала деди. 100%. Бир теңгеси бар го айткан. Мынакей курметтүү көрермен, енді Ғалымжан Жанов Азия чемпионы, осы қатысушылардың ішіндегі ең атақты теңгелу спортшысы екенін айта кетуіміз керек. Бірінші мүмкіндікке шыққан кезде де айттық, мақтауын асырдық. Енді сол мақтауға лайық болса екен деген ниет біздікі. Бірінші мүмкіндігінде 4 теңгені ілген Ғалымжан Жановтың мінекей бапкерінің өзі теңгенің түзүү турганын кадагалап отур. Сонымен пырылдап Калымжан Жанов өтө адеми келе жатыр. Біреу бар, екіншісі бар, үшіншісі бар, төртіншісі бар, бесіншісі бар. Өте тамаша, 5 теңгені бірдей іліп кетті құрметті көрермен. Қалымжан Жанов пен қазір енді Тимурхан Иманғалиев екеуі теңесті. Екеуінде де 9 теңге бар. Уақыт жағынан екеуі қатар келе жатыр қазір. Міне чемпиондыққа таласатын қос азамат осы бірінші айналымның өзінде көрілгілі болып тұрған секілді. Сандар жойлатты. Төрехан Бақытжанов. Төрехан Бақытжанов мінекей жарыс жолына шықты. Бірінші теңгеге қол жеткен, бірақ іле алмады. Екінші теңгені ілді есесіне, және бесінші теңгені ілді. Бұл жігітте 13 секунд уақытта өтті. Сөйтіп бас аяғы 2 мүмкіндікте 4 теңгені іліп отыр құрметті көрермен. Енді төрешілер, екінші айналымға шыққан спортшылардың
тизимин аныктап берет, типти бул жерде өздөрүңүздө көрүп отурсуздар, аныкта секилди. Алгашка 5 спортчу 2-нчи айналым бою өтпөйдүлөр. Даркан Жакыбаев, Заманбек Бураханов, Кенегес Алмасбек, Жакып Салават жана Асылбек Өзүптөр келеси айналымдан кур калды. Олардын катарында Илдос Аскарулу бар, Өмүрзак Кадырназар бар, Ертуган Машарип бар, Жолболду Ерасыл бар, Толдоо Толкун бар, Айдархан Абдрахман тіпті жарыстан шығып кетті. Сонда келесі айналымға 9 спортшы өтеді. Теңге ілгендер өтіп отыр ғой сонда, иә? Теңге ілгендер өтіп отыр. Теңге ілгендердің ғана уақытын есептеп, мен кетерушілер арқасы шешім шығарып жатыр. Яғни 9 спортшы келесі айналымға өтеді деген сөз.